Қазақтың дәстүрі бойынша бүгін баланың тұсауын кесу рәсімін көрсетеміз. Шексіздікті білдіретін ала жіпті аламыз. Ақ пен қарадан істелінген мынандай жіпті аламыз. Ақ жолды белгілейді. Ақ пен қарамен аралас адамның өмірін көрсетеді. Баламыздың жолы ашық болсын деп осылай байлаймыз. Қара жіптен, ақ жіптен істелінеді, және қызыл мен жасыл жіптен де істелінеді. Жасыл адамның денсаулығын, мықтылығын көрсетеді. Қызыл жіп болса, ол адамның денсаулығын, байлығын білдіртеді. Осындай баланың жолы ашық болсын, ешкімнің ала жібін аттамасын деген ниетте осылай баланың тұсауы кесіледі. Ұстай құлыным, ұста. Сезім ұста. Бисмиллахир-рахманир-рахим деп, жолың ашық болсын балапаным деп, осылай пышақпен, қайшымен кеспей, пышақпен кесіледі. Осылай жолы ашылады. Осылай тәй-тәй етіп, баланы жүргіземіз. Сосын баланы отырғызамыз. Ол бала таңдайды. Қандай алдында тұрған затты таңдайды. Сондай, мысалы, домбыра таңдаса, өнерлі болады деп есептеген. Спортты медаль таңдаса, спортсмен болады деген, мысалы, кітап таңдаса, білімді болады деп есептелінген. Осымен дәстүрді көрсеттік.